Армысыздар, ұлттығанына тікелей эфирінде ақпарат. Сіздермен бірге қарагөз Тұрмағанбет. Шығыс Қазақстан облысында соңғы 5 тәулікте ауарайы құбылып тұр. Таулы аудандарда қарлы дауыл соғып, кейбір жолдар жабылды, риддерде бір айлық қар жауды. Ауарайына қатысты ахуалды аймақтағы тілшіміз Олжас Керейханнан білейік. Олжас, жолдар ашылды ма? Қайырлы күн, қарагөз. Иә, қараша шығысқа қалың қармен келді. Қазір Өскеменде дәл күн жайнап шығып тұрғанымен соңғы үш тәулікте Қатонқарағай, Марқакөл, Күршім, Алтай аудандарында қардың қалыңдығы 1 метрге жуықтап қалды. Тіпті Риддер қаласындағы шеткі шағын аудандармен байланыс болмай қалған. Коммуналдық мекемелер қолдағы барлық техниканы жұмылдырғанымен жолдарды ашып үлгермей жатыр. Ал түнгі уақытта облыстағы бірнеше автокөлік жолдары жабылды. Қазірдің өзінде Өскемен, Самар, Тарғыл және Теректі, Ұранхай, Төсқайың бағыттары жабық тұр. Өйткені кейбір аумақтарда қарлы боранның жылдамдығы секундына 20 метрге дейін жетеді. Сонымен қатар көрші Абай облысында да қолайсыз ауа райы болып тұр. Бірнеше аудан мен қалада оқушылар қашықтан оқып жатыр. Аягөздегі 12 мектепте, ал Жаңасемей ауданында 2 мектеп оқушылары онлайн оқуға көшті. Сондай-ақ Семей қаласының өзінде де барлық оқушылар мен 1-2 курс колледждің студенттері қашықтан оқуға көшкен. Қазіргі аймақта екі облыстағы ауа райына қатысты ахуал осындай. Қарагөз. Рахмет, Олжас. Жалғастырайық. Жылыту маусымы басталғалы елдегі тұрғын үй секторында 650 өрт тіркелген. Салдарынан 31 адам қаза тауып, 20 азамат жарақат алған. Егер қауіпсіздік шаралары сақталмаса, қыс аяқталғанша бұл цифр өсуі мүмкін дейді төтенше жағдай министрлігі. Осыған байланысты аула рейді дәстүрлі түрде өтті. Шара аясында жекеменшік үйлердегі жылыту жабдықтары мен пештер, электр құралдары тексерілді. Бұдан бөлек тұрғын үйлерге автономды өрт сөндіру датчиктері орнатылды. Биыл әлеуметтік осал топтағы азаматтардың үйлеріне 14 мыңнан астам осындай құрылғы қойылған. Рейттік шара кезінде негізінен әлеуметтік осал топтарға негізгі назар аударамыз. Бұл датчиктарды бізде жергілікті әкімшілік жаңағы беріледі. Ол ешқандай сатылмайды. Бірақ та ол ашық сатылымда бар. Кейінгі 4 жылдық статистиканы алатын болсақ, 246 адамды сол датчик арқылы құтқарылып қалды. Жахан жаңалықтары. Филиппиннің солтүстігінде Тораджи тайфуны соққы берді. Жауындатқан сұрапыл жел аймаққа сағатына 110 шақырым жылдамдықпен жеткен. Алапатта ауылдан әсіресе Аврора провинциясы ең көп зардап шекті. Мұнда электр сымдар үзіліп, ағаштар құлаған. Дегенмен қаза тапқандар мен жараланғандар туралы мәлімет түскен жоқ. Филиппин аралдарында жыл сайын шамамен 20 шақты шторм көтеріледі. Соның салдарынан жауын құйып, лай көшіп, талай адам опат болады. Биткоинның бағасы шарықтап барады. Соңғы мәліметке қарағанда оның құны 87 мың доллардан асып кеткен. Бұл өсімге ақшта Дональд Трамптың билікке келуі және Конгреске осы ақшаға жақтас кандидаттардың өтуі себепші. Айта кету керек, Трамп бұған дейін Құрама Штаттарды планетаның крипто астанасы етуге уәде берді және де ол биткоиннан ұлттық қор жасақтауға шақырған. Рейтер агенттігінің дерегінше биржаларда осы валютамен байланысты акцияларда айтарлықтай қымбаттап жатыр. Букмекерлер мен бәстігудің жарнамасына қатысты жаңа шектеулер мен айыппұлдар енгізілді. Бұл туралы туризм және спорт министрлігі хабарлады. Енді құмар ойындарын ұйымдастырушыларға көшелерде, ғимараттардың қасбеттерінде, көлік құралдарында жарнама жасауға толық тыйым салынды. Бірақ букмекерлік кеңселердің немесе тотализаторлардың орналасқан жерлеріне, спорт ғимараттарының ішіне және спортшылардың киімдеріне жарнама жасауына рұқсат етілген. Министрліктің мәліметінше, егер ереже сақталмаған жағдайда мынадай жаза қарастырылған. Мәселен, бірінші рет ереже бұзған үшін жеке тұлғалар 60 айлық есептік көрсеткіш, ал заңды тұлғалар 80 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Шағын кәсіпкерлік және коммерциялық емес ұйымдар 170 айлық есептік көрсеткіш, ірі бизнес субъектілері 400 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлейді. Егер ереже екінші рет бұзылса, айыппұл сомасы 2 есеге өседі. Заңнама нормаларын бұзған үшін жарнама беруші, оны жариялаушы және таратушы жауапқа тартылатынын айта кетейік. Қызылордада 16 жасар оқушы қызды жезөкшелікпен айналысуға мәжбүрлеген қылмыстық іс бойынша алғашқы күдіктіге сот үкімі шықты. 21 жастағы қала тұрғыны жас қызды полиция өкілімін деп қорқытып, ақша бопсалаған.
ол оқушығыздың жыныстық қатынасқа түскен фото бейне жазбасын әлеуметтік желіге таратып жіберемін деп 700 мың теңге талап еткен және 35 мың теңгесін сөмкесінен тартып алған. Ол арам пиғылын ұйымдасқан қылмыстық топқа қарсы полиция қызметкері ретінде іске асырмақ болған. Сот үкімімен айыпталушы 4 жыл 6 айға бас бостандығынан айырылды. Елімізде халық саны. Елімізде халық саны 20 миллионнан асты. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше 2024 жылдың 1 қазанында жүргізілген санақ бойынша Қазақстанда тұрып жатқан азаматтар саны 20 миллион 223.218-ге жеткен, оның 12 миллион 704.977-сі қала тұрғындары, 7 миллион 518.241-і ауылда тұратындар. Соңғы 9 айда халық саны 189.376 адамға өскен. Нақтырақ айтсақ, өткен 9 айда 278.700 бала дүниеге келген, бірақ өкінішке қарай 100 мыңға жуық бала қайтыс болған. Осылайша халықтың табиғи өсімі биыл 179.200 адам, дейді бюро мамандары. Қазақфильм киностудиясының 90 жылдығына орай Қарағанды қаласында Қазақ киносының апталығы басталды. Саржайлау кинотеатрында отандық кинематографияның алтын қорындағы фильмдер көрсетіліп жатыр. Өнерсүйер қауым Қазақфильм киностудиясының режиссерлері мен актерлерімен жүздесті. Апталық аясында Досмұқасан паралимпиадец, хирург және Жамбыл жаңа дәуір фильмдері көрсетілмек. Осында мемлекеттік кинотеатрлар болса екен деп. Патриоттық кинолар жетіспейді. Мына келген киноларды өзінің аттары айтып отыр. Паралимпиада деген уже белгілі ғой. Осындайлар жоқ бізде. Осындайлар хирург деген айтып отыр жаңа. Мына киноның өзінің аты айтып отыр. Бұл Қостанай облысының Қамысты ауданында тұрғындардың 2 тоннадан астам бауырсақ пісіріп жатқан сәті. Бауырсақ фест шарасына 60-қа жуық мекеменің қызметкерлері де қатысты. Фестивальде ас атасы нанның алуан түрі дайындалды. Сондықтан әр аспаз білгенін ортаға салып, өзара тәжірибе алмасты. Мы прибыли в Костанайскую область. Әлемдік рекордты тіркеу үшін Қостанай облысына Астанадан арнайы келдік. Бұған дейінгі бауырсақ рекорды 2 тонна 47 келі болған. Ал қамыстылықтар 2 тонна 100 келілік межеге жетеміз деп айтты. Байқағанымыздай мұнда 2 тонна 300 килограммға жақын. Сондықтан рекорд жаңарды. Бұл тек қамысты Қостанайдың ғана емес, тұтас Қазақстанның мақтанышы. Себебі бұл әлемдік рекорд. Көздің жауын алатын бұл қоғыздар Маңғыстау облысындағы Қарагөл көліне аялдаған. Ақтаулық тұрғын Азамат Сәрсенбаевтың әлеуметтік желіде жариялаған бейне жазбасы көпшілікті тәнті етті. Қоғығаз Қазақстанның қызыл кітабына енген. Олар 1000-нан 5000-ға дейін топтасып ұшып, күзде Ақтау қаласының маңындағы Қарагөл көлінде тынығады. Одан әрі оңтүстікке қарай кетеді. Қыс жылы болса, 10-15 қоқиғаз Маңғыстауда қыстап қалады. Себебі Қарагөлдің суы жылы әрі қорегі мол. Ал құстардың негізгі ұялайтын жері теңіз қорғалжын көлдер жүйесінде орналасқан. Құрметті көрермен, 10:00-ге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Ақпараттың келесі шығарылымы 14:00-де, алда ауа райы болжамы. Армысардақтағайын студияда Аяжан Баубекқызы 12 қараша сейсенбіге арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Солтүстікте қар жауады, Петропавл мен Қостанайда түнде 10-11, күндіз 6-5 градус суық. Көкшетау мен Павлодарда түнде 0-9-10, күндіз Көкшетауда -7, Павлодарда 6 градус төмен. Қарағандыда қар жауса, Жезқазғанда көшпелі бұлт шығады, ауа температурасы күндіз 6-3 градус, түнде 11-6 градус суықты көрсетеді. Шығыста, Өскеменде қар аралас жаңбыр, күндіз 3 градус жылы, түнде 5 градус суық. Семейде қар жауады, күндіз 4, түнде 0-7 градус төмен. Батыста күн құбылмалы, мәселен Оралда күн ала бұлтты, сынап бағанасы түнде -3, күндіз 0, Атырауда күндіз +2, түнде керісінше -2 градус. Ақтөбеде күн ашық, күндіз 4, түнде 7 градус суықты көрсетсе, Ақтауда түнде 6, күндіз 10 градусқа дейін көтеріледі.
оңтүстіктің басым бөлігінде қаралы жаңбыр, Талдықорған мен Қонаевта түнде 3, күндіз Талдықорғанда 5, Қонаевта 6 градус жылы. Қызылордада күндіз плюс 4, түнде минус 1, Түркістан мен Таразда түнде 4 градус, күндіз 8-10 градус жылы. Мегаполистерге тоқталсақ, Шымкентте өткінші жаңбыр, Алматыда қаралы жаңбыр, ауа температурасы түнде 3-5, күндіз 16 градус жылыны көрсетеді. Астанада қар жауат, күндіз 9, түнде 11 градус суық болады. Назарларыңызға рахмет, Қазақстан телеарнасы қосулы болсын.